Амансыздар, бармысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін 21 қыркүйек, күн дүйсенбі. Дүйсенбі күндеріңіз сәтті өтсін деп біз бағдарламамызды бастаймыз. Достар. Достық деген балдар. Мен достарымды жақсы көремін. Мен достарым көп. Достық деген дос болады деген. Мен нәне достарым бар, мен достарым ойнай. Айтали, Амир. Аязан, Аязан бен Ақпұтта. Ойнайды бірге, төлесуге болмайды олармен. Достарым ойнайды. Сосын менмен бірге ойнайды. Таласпай ойнаймыз. Ойнайды. Достасады. Сосын қашау ойнайды күштеді. Ойнайым. Ұйықтайым. Танақ шеем. Әдеттерде бағдарламамызды біздер таңғы жаттығудан бастаймыз. Бізбен бірге жаттығу жасаңыздар. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Әр күндеріңіз сәтті өту үшін бізбен бірге таңғы жаттығу бағдарламасын қарауыңызды ұсынамыз. Ал енді таңғы жаттығуымызды бастайық. Ең бірінші жаттығуымыз біздің көбінесе бөксе жағымызға байланысты болады. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ал енді дәл осы жаттығуға тек аяғымызды бірге қосып істейміз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тағы бір рет. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз кішкене қиынырақ. Ол үшін біз бөксемізді жоғарыға қарай көтеріп, екі аяғымызды кезек-кезек көтереміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ал енді бастапқы жаттығуды тағы да бір рет қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Тағы да 1, 2, 3, 4. Осымен біздің таңғы жаттығуымыз аяқталды. Күндеріңіз сәтті өтсін. Картоптан жасалған кез келген тағам дәмді әрі тез дайындалатын болып келеді. Картоп құрамындағы фосфор, натрий, магний, май бар. Сонымен қатар оның басым бөлігін 75%-ын су құрайды. Ол адам денсаулығына өте пайдалы. Арамызда мен картоп жей алмаймын, немесе маған картоп жеген ұнамайды дейтіндер бар дегенге сену өте қиын. Өйткені картоптан жасалатын кез келген тағам өте дәмді, әрі тез дайындалатын болып келеді. Әсіресе картоптан жасалатын картоп қытырлақтарын тағамдық құндылығының аздығына және зияндылығына қарамастан сүйіп жейтіндердің қатары аз емес. Славян халықтарының екінші нанына айналған бұл ежелгі көкөністі алғаш рет осыдан 12,000 жыл бұрын үнді тайпалары өсірген екен. Есіңізде болса, картоптың шығу тарихын, оның таралуын біз
сіздерге бұған дейін де әңгімелеген болатынбыз. Картоптың адам ағзасына тигізер пайдасы мен зияны бүгінгі тақырыптың негізгі арқауы болмақ. Картоптың құрамында С, В1, В2, П дәрумендерінің бай көзі, кальций, темір, магний, натрий және фосфор бар. Ал ең басым бөлігін 75%-ын суы құрайды. Картоп ең қолжетімді тауарлардың бірі болып табылады. Оны кез келген уақытта сатып алуға болады. Ешқандай арнайы шаралар керек емес, тек құрғақ жерде сақтау керек. Картоптың құрамында кальций мен калий біздің ағзамызда ас тұзының зиянды әсерін бейтараптандырады. Өз кезегінде магний жүректі нығайтады. Оның арқасында біз кез келген күйзелістен басын жақсы өткереміз. Әдетте салмақ тастағысы, азғысы келетіндер өзін картоп жеуден шектеп тастайды. Бұл да дұрыс. Картоптың зияндылығы оның құрамында көмірсулар мен жасылықтың көп болуында. Бұлар өз кезегінде адам ағзасына қанттың мөлшерін көбейтіп жібереді. Дұрысы картоп тағамдарын дұрыс дайындай білуді үйрену керек. Картопты қуырғаннан гөрі қабығымен бірге қайнатып жесеңіз және қуырылған картоптан аулақ болғаныңыз өзіңіз үшін пайдалы болмақ. Батыс Қазақстан облысының өкілі имамы Руслан Солтанов бүгін алда келе жатқан Құрбан айт мерекесінің қадір-қасиеті, сол күні өткізілетін іс-шаралар, жалпы Құрбан айт мейрамының маңызын айтып береді. Бисмиллахиррахманиррахим. Барша әлемдерді жаратып тәрбиелеген, осындай күйге жеткізген аға-апаларымызға, іні қарындастарымызға қажылықты нәсіп еткен және де алдымызға келе жатқан ұлық болған адамның жақсы мен жаманын айыра білетін, адамның сараны менен жомартын айыра білетін үлкен қасиетті Құрбан айт мерекесі баршамызға құт береке әкелсін. Құрбан айт жақындау деген мағынаны білдіреді. Сол себепті шын көңіліменен ниет жасаған жастарымызға, бауырларымызға Алла тағала ниеттерін қабыл етсін. Құрбан дегеніміз бұл шын көңіліменен өз ақшаңа бір адамнан бір қой, сиыр, жеті адамнан түйе, жеті адамнан қосылып құрбан шалып, етін үшке бөліп, бір бөлігін жетім жесірге беретін ұлық мереке. Құрбан айт тек қана мал союменен шектелмейді. Бұл ата-ананың ризашылығын табу, біреумен ұрысқан болсақ татуласу, көрші көлемге ет беріп, ауыз біріктіру. Бұлайша айтқан кезде бұл дейтін сондай ынтымақтастықтың, ауыз бірліктің, мейірімділіктің үлкен ұлық мейрамы болып табылады. Ислам дінінде ең үлкен екі мейрам бар, және де әр жоғарыда айтқан бойынша аптаның жұма күні ораза айт мейрамы және де құрбан айт мейрамы. Міне Алла тағала біздерді құрбандық мейрамына жеткізіп отыр. Сан шүкірлер болсын. Енді бауырларымызға, мына теледидар көрерменде айтарымыз, арамызда жағдайы жоқ адам құрбан шалам десе, ол біреуден қарыз алып, я болмаса бір сұрақтар қой, тауық сою дұрыс емес. Егер де ол адам шын көңілменен Алла разылығы үшін, егер де жағдайым болса құрбан шалар едім деген айтатын болса, осы ниетінің өзін Алла тағала құрбандық шалған деңгейде қабыл етеді екен. Осы құрбан айт мерекесіне бір ай бұрын дайындалып, дастарханымызды толтырып, киімдерімізді жаналап, сондай күйде намазға келуіміз керек. Міне сол күні біз мынау Батыс Қазақстан облыстық мұсылмандарының және де аға апаларымыздың демеуші, Алла разы болсын, ұйымдастыруыменен иншалла біз осы Манчок Мәметова алаңында осы 24 күні сағат 2-ден кейін біз дейтін үлкен мына концерттік бағдарламамызды және де ұлттық спорттан да бірнеше сайысымызды өткізгелі отырмыз. Бұның себебі дәстүріміз бенен дініміздің бір екендігін және де құрбан айт мерекесінде сондай үлкен мереке есебінде Аллаға шүкір, сансыз шүкірлерден болсын, мемлекет басшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тікелей араласуыменен міне сондай бір осы соңғы жылдары бізге бір құт береке келді. Құрбан айт күні демалыс берді. Бұның өзі нұр үстіне нұр емес пе? Жұмыстағы адам бір күн демалып, құрбанын шалып, балалары менен әке шешесінің, жақ көрші көлемінің, жақын туысқандарының халын сұрай алады. Бұның өзі нұр үстіне нұр емес пе? Сондықтан құрбан шалғалы тұрған құрметті Батыс Қазақстан тұрғындарға айтарым, шын көңілімізден өзімізге жағатын дені сау малды сойып, соны ізгілікке жеткізіп,
малдың аққан қанымен бірге ауру сырқаттарымыз бәлелер кетуге нәсіп етсін. Еліміз аман, мемлекетіміз тыныш болсын. Бүгінде сарғыш, ақ сары, сұр түсті пальто сәнде. Мұндай пальто кез келген стильге жарасатыны сөзсіз. Назарларыңызға күзгі пальто топтамасын ұсынамыз. Пальтоны киген кез келген әйел заты ерекше нәзік, жұмбақ болып көрінеді. Сондықтан дизайнерлер барлық қыз-келіншектің көңілін табуға тырысып, алуан түрлі пальтоны подиумға шығарды. Түрлі түсті әрі алуан пішінді әдемі пальтоларды былай қойғанда жұмыстан бас көтермейтін іскери әйелдерге лайық дресс-кодпен үйлесетін екі қаусырмалысы, темірдей қатаң тәртіпті сүйетін бикештерге арналған милитари стиліндегі пальтолар көздің жауын алады. 2015 жылғы пальтолар былғары, тері, драп және шимерден тігілген. Еліміздің жаңбыр жиі жауатын өңірлеріндегі қыз-келіншектерге былғардан жасалғаны тиімдірек. Ал сәуір болмай, тәуір болмас дейтін солтүстік, шығыс аймақтағылар көктемгі ызғардан ауырып қалмас үшін теріден немесе жағасы аң терісінен жасалып кашемирден тігілгенін таңдағандар абзал. Оңтүстіктің аруларына драп пальтолар ыңғайлы. Ал романтиканы жаны сүйетін арулар үшін кеудесіне бант, желбіршек салған немесе етегі дөңгеленіп келген. Ал еркіндікті қалайтын бикештер анималистік бағыттағы және тор көзді маталардан тігілген пальтоларды киюлеріне болады. Не кисеңіз де өзіңізге қиып қойғандай жарасатын маусымға сәйкес киім кигеніңіз абзал. Қыз елдің көркі екенін ұмытпағайсыз. Біздің келесі бейнематериалымыз барлығымызды жақсы көретін ұйқы туралы. Жалпы ұйқы механизмінің оның физиологиялық мәнін алғаш рет, тұңғыш рет академик Павлов ашып берді. Ұйқы бұл мидың барлық орталықтарын қамтитын жер. Бұл туралы алдағы бейнематериалда біліп көре аласыздар. Мамандарымыз адам баласының төрт бірдей қалыпта жиі ұйықтайтындықтарын анықтаған екен. Олардың сөздеріне сенер болсақ, осы төрт көрініс арқылы адамның құпиясын оп-оңай біліп алуға әбден болады. Бірінші, құрсақтағы бала секілді жату. Анасының құрсағында жатқандай ұйқы құшатын адамдар өмір шындығын сол қалпында қабылдаудан жүрексінетін жандар екен. Нақтырақ айтсақ, олар айналасында болып жатқан күрделі әрі кенеттен болған өзгерістерге өздіктерінен еріп кете алмайды. Мұндайлар әрқашанда өзіне жол көрсететін, өзі үшін жауапкершілікті ойналатын нұсқаушыларға зәру екендігін біліп жүріңіз. Етпетінен жатып тәтті түс көруді жөн көретін адамдар өз өмірлеріне өздері қожа. Олар қаншалықты ауыр болса да, кез келген қиындықты өзінің көмегінсіз шешуге құштар болып келеді. Осы мінездерінің арқасында талай қиын қыстау күндері артқа тастап келе жатқан мұндай жандар өз шешімдерін ғана дұрыс деп табады. Сондай-ақ айтқан сөздеріне тұратын жақсы қасиеттерден де адам емес. Шалқасынан түсіп жату ханның мұрагеріне тән, дәл осындай жатыспен ұйықтайтындар өздеріне сенімді, психологиялық жағынан қиындықтарға душар емес, рухы биік жандар қатарына жатады. Олар өмір өзеніндегі кез келген кедергіге төтеп беріп, әрбір аяқтан шалушымен тайсалмастан күресе алады және қашанда жеңімпаз деген атаққа ие болады. Қайтпас қайсар болған әрине жақсы, алайда олардың бойынан өзімшілдік, тәкаппарлық сынды жағымсыз қасиеттерді кездестіруге болады. Таң қалудың еш қажеті жоқ. Бір бүйірлеп жату. Өзіңіз құпиясын ақтарғыңыз келіп жүрген жан бір бүйірлеп жатып ұйықтайтын болса, қуана беруіңізге әбден болады. Себебі мұндай қалыпта ұйықтайтындар салиқалы ақыл ойдың иелері екен. Сіздің тарапыңыздағы үкілеген үмітті ақтауға толық шамалар жетеді. Олар басқа түскен кез келген тауқыметті ақылмен шешіп жолын оп-оңай тауып кете алатындығымен көпшілікке сыйлы болып та жүр. Ұйқыда жатқан адам үшін қатып қалған қағида жоқ. Олар осы сөз етілген төрт қалыпта да кезек-кезек ұйықтаулары мүмкін ғой. Абыржымаңыз. Мұндай жағдайда ол қайсы жатысты көп қолданса, соны басшылыққа алсаңыз қателеспейсіз. Ұйқыларыңыз тыныш болғай. Бала кездегі қимыл қозғалыс бүлдіршінді физикалық жағынан емес, тұлға ретінде қалыптастырып, табиғатты білу жағынан да дамытады. Бұны ақш ғалымдары зерттеген. Бұл ақш ғалымдары сонымен қатар баланың сыртта жүрген сәтін зерттеген екен. Бала кездегі қимыл қозғалыс бүлдіршінді физикалық жағынан ғана емес, тұлға ретінде қалыптасып, табиғатты танып білу жағынан да дамытады. Мұны ақш ғалымдары дәлелдеді. Олар балалардың табиғат аясында жүрген сәтін зерттеген болатын. Нәтижесінде далада көп қимылдаған баланың қоршаған ортаны сезіну қабілеті дамып, өмірге құштарлығы артатын көрінеді. Әсіресе көктемде баланың далада ойнауы оның эстетикалық талғамына жоғары, денсаулығының мықты болуына себебі көп. Әркез күн сайын уақытылы сыртқа шығамыз, таңертең ертең жаттығулар жасаймыз. Және сонымен қатар балалар қимылдық ойынды, ұлттық ойындарды ойнаған жақсы көреді. Мысалға ер балалар көбіне футбол, волейбол ойнаса, қыздар да бірге ойнап отырады. Және сонымен қатар ойынның деген балаларға
таза ауада ойнауы өте пайдалы, денсаулығына пайдалы. Мысалға ойын ойнап ойнамай өсер бала бола ма дейді ғой. Балалар деген ойын арқылы айналаны, жан жағын бәрін таниды, достасады. Әне мына қимылдық ойындар балаларға көбіне ептілікке, шапшаңдылыққа үйретеді балаларды. Қазір мұғалімдер сабақ барысында оқушыларды 10-15 минут далаға шығарып, серпілтіп алуды дәстүрге айналдырған. Себебі ұйқысын аша алмай отырған балалар бірден сергіп тапсырманы тез түсінеді екен. Баланың күндізгі 11 мен 1 аралығында ойнағаны дұрыс. Себебі осы уақыттарда күн сәулесі бүлдіршінге аса пайдалы. Ең бастысы жылы киіну керек. Ғалымдардың зерттеуінше далада көп ойнау баланың ой санасын жетілдіріп, өзіне деген сенімін арттырады. Аптасына 9-10 сағат далада жүрсе, табиғатты тану мен сезінуі жақсарады. Ендеше осыны да ескере жүрейік. Балаларымыздың дені сау болғай. Құрметті көрермендер, біздің алдағы бейне материалымыз үйдегі әсем де бізге жарық беріп тұратын жарық шамдар туралы болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Жарық шам екі түрлі болады. Өндірістік және үй жағдайында қолданылатын. Өндірістік аты айтып тұрғандай, олар заводтарда, офистарда, жұмыс орындарында қолданылса, екіншісінің үйде көмегі көп. Сондай-ақ олар құрылымына қарай функционалды және декоративті деп бөлінеді. Функционалды, яғни жарық үнемдеуші болса, декоративті әдемілігімен ерекшеленеді. Жарық шамдар әртүрлі материалдардан жасалады. Хрусталь, әйнек, шыны, пластмасса, мата және қағаздан жасалатын да түрлері кездеседі. Оны сатып алғанда міндетті түрде сапасын ескерген жөн. Пластик пен пластмассадан жасалатын жарық шамдар өте төзімді келеді. Ал шыны мен хрусталдан жасалатындары көптеп сұранысқа ие. Жарық шамдар төбеге ілінетін, жарға ілетін, үстелге қоятын және жерге қойылатын түрлері болады. Қазіргі таңда дүкен сөрелерінде қаптап тұрған оларды өз талғамыңыз бен қалтаңызға қарай сатып алуға болады. Олар түнде бөлмеңізді жарықтандырып тұрумен қатар сәнді интерьеріңізді құрайды. Қазірде оның бағасы да қолжетімді. Құрметті көрермендер, бізге берілген аз уақыт өз мәресіне жетті. Мен сіздермен ертеңге дейін қоштасамын. Көріскенше аман сау болыңыздар. Ақ пен қара таң мен түнінде өмір.